саламатсыздар ма? Пән кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Номер бірінші дәріс тақырыбына тоқталайық. Сілтілік алоидты материалдардағы өзіндік және қоспалы ақаулар. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталайық. Қарастыратын сұрақтарымыз бірінші кристалдарда нүктелік ақаулардың пайда болуы, екінші сілтілік алоидты кристалдардағы центрлердің пайда болуы және де үшінші радиациялық ақаулардың жұтылу спектрлері. Сілтілік алоидты кристалдар өзінің қарапайым кристаллохимиялық және электрондық құрылым арқылы люминесценция табиғатын және кең диапазонды диэлектрлік материалдардағы радиациялық ақаулардың пайда болу механизмдерін зерттеу үшін өте ыңғайлы нысан болып табылады. Олар теріс зарядталған галоген иондарының және оң зарядталған сілті металл иондарының тұйықталған электрондық қабықшаларынан тұрады. Сондықтан оларды M плюс, х минус құрылымы, немесе А1, В7 құрылымы бар кристалдар деп атайды. А1 деп отырғанымыз Менделеев кестесіндегі элементтердің бірінші тобын, ал В7 кесінші элементтердің жетінші тобын білдіреді. Сілтілі металл мен галогеннің оқшауланған атомдары мынадай электрондық конфигурацияға ие. Мысалға, мына жерде натрий мен хлорды көрсетіліп тұр. Ал сілтілік алоидты кристалдардағы матрицасында тиісті элементтердің иондары натрий электрондық конфигурацияны қабылдайды. Яғни натрий плюс ол 1s2, 2s2, 2p6. Ал хлор минус ол 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Нәтижесінде сыртқы қабатта орналасқан натрий 0 валенттілік электроны толығымен хлор 0-ге ауысады. Атомның сыртқы электрондарды беру қабілеттілігі оның иондалу потенциалының шамасымен, ал электрондарды қосу қабілеті қосылу энергиясымен немесе электронға ұқсастық деп аталатын энергиямен анықталады. Нәтижесінде натрий плюс және хлор минус арасында иондық байланыс жүзеге асырылады. Сондықтан оларды иондық кристалдар деп атайды. Қалыпты жағдайда литий, натрий, калий және рубидий галогендері қырыцентрленген кубтық торға, яғни натрий хлор типті, ал цезий галогендері көлемі центрленген кубтық торға ие, бұл жерде цезий хлор типті. Иондық кристалдардың өзара әрекеттесуінде кулондық күштер маңызды рөл атқарады, яғни бір-біріне жақын болғанда олардың электронды қабықтары қабаттаса бастап, бір күйде бірнеше электрондардың болуына кванттық механикалық тыйым салумен байланысты кебу күштерде пайда болады. Кебілу күші кулондық күштерге және поляризацияның тартылысына қарсы әрекет етеді. Бұл ионаралық қашықтықтардың белгілі бір тепе-теңдік мәнін орнатуға әкеледі. Таза иондық кристалдарда нүктелік ақаулардың қарапайым төрт түрі бар. Соларға тоқталып өтейік. Ең біріншісі ол аниондық френкель ақаулары, яғни аниондық вакансия мен түйінаралық галоид атомының тең саны. Екінші ол катиондық френкель ақаулары, яғни катиондық вакансия мен түйінаралық сілтілі металл иондарының тең саны. Ал үшінші шотки ақаулары, яғни аниондық вакансия мен катиондық вакансияның тең саны. Төртінші ол антишотки ақаулар, яғни түйінаралық сілтілі металл иондарының және түйінаралық галоид атомдарының тең саны. Мына суретке назар аударып қарайтын болсақ, бұл суретте аниондық, катиондық, френкель ақаулары, шотки ақаулары, сонымен қатар радиациялық ақаулар, мысалға F және VF сілтілік алоидты кристалдардағы центрлердің пайда болуының иллюстративті сұлбасы көрсетіліп тұр. Сілтілік алоидты кристалдарға жататын ионды байланыстары бар диэлектрик материалдарда тордың электроөткізгішін сақтау үшін әдетте термодинамикалық тепе-теңдік күйінде зарядталмаған ақаулардың шоғырлануы бірдей болып қалатынын атап өткен жөн. Яғни қазір төменде келесі слайдта бізде бірінші кесте көрсетіледі. Сол кестеде шотки ақауларын, сонымен қатар анионды және катионды френкель жұптарын құрудың теориялық есептелген энергиясы көрсетілген. Енді жаңағы бірінші кестемізге назар аударып қарайық.
Міне бізде бірінші кесте берілген бұл сілтілік алоиды кристалдардағы анионды және катионды френкель сондай ақ шотке ақаулардың пайда болу энергиялары көрсетіліп тұр. Кристалдар бұл жерге натрий фтор, натрий хлор, натрий бром, натрий йод, калий фтор, калий хлор, калий бром және калий йод кристалдары алынған. Бұл шарттар сілтілік алоидты кристалдарды сәулелендіргенде жеңіл жүзеге асырады. Әсіресе мына жағдайларда, егер төмен температурада кристалдардың негізгі бөлігінде жүзеге асырылатын жағдайларда ақаулардың пайда болуы, яғни олардың ұзақ қашықтыққа қозғалуы және бетіне шығуы мүмкін болмайтын жағдайларда, бұл жағдайда жоғары энергия шығындарының қажеттілігіне қарамастан, негізінен шотке ақаулар емес, френкель ақаулары пайда болуы мүмкін. Сілтілік алоидты материалдарда геометриялық параметрлері, яғни тор тұрақтысы, сілтілік металдар және галогендердің иондары, радиустары, иондық радиустары көрсетілген кесте, екінші кестеде көрсетілген. Енді осы екінші кестеге назар аударып қарайық. Сілтілік алоидты материалдардың геометриялық және оптикалық параметрлері көрсетілген. Бұл жерде енді жаңа бірінші кестеге қарағанда, бұл екінші кестеде кристалдар саны көбіректеу. Бұл жерде міне кристалдар көрініп тұр және де материалдардың геометриялық және оптикалық параметрлері де көрсетіліп тұр. Назар аударып қараңыздар. Так, кешіресіздер. Сілтілік алоидты кристалдарда катиондық вакансиялар иондық өткізгіштігі бойынша толық зерттелген. Калий-хлор және калий-бром кристалдарында бір катиондық вакансия, яғни температурасы 250 кельвинге тең немесе одан осы температурадан үлкен болатын температурада қозғалады. Секірмелі диффузияның белсендендіру энергиясы 0,16 мен 0,18 электрон вольтты құрайды. Галоид иондарының жұтылу жолағы маңайында әлі табылған жоқ. Катиондық вакансиялар. Бұл кристалдардың тұрақты бөліктеріндегі экситонды жұтылудан гөрі жоғары энергияға негізделген болуы мүмкін. Аниондық вакансиялардың секіру диффузиясы катиондық вакансия диффузияларына қарағанда белсендендіру көбірек қажет етеді. Алайда бөлме температурасына жақындаған кезінде де олар калий-бром және калий-хлор кристалдарында да аниондық вакансия қысқа қашықтыққа қозғала алады. Әсіресе басқа ақаулар өрісінде. Ал температура 500 кельвиннен үлкен болған температурада бір аниондық қарқынды диффузиясы пайда болады. Калий-хлор және калий-бром кристалдарының иондық өткізгіштігін тіркеу кезінде дивакансиялардың ассоциациясы арқылы жүзеге асырылған бір электрон вольт маңайындағы белсендендіру энергиясына ие ассоциативті өткізгіштік тіркелген болатын. Розман сілтілік алоидты кристалдардың дивакансия маңындағы галоид иондарының жұтылу спектрлерін теориялық есептеуді жүзеге асырды. Мұндай бірігулер үшін аниондық вакансияның альфа аралық жолақтары мен ұзын толқынды экситондық жұтылу жолақтары аймағында жұтылуы болуы керек. Және де шотке мен және френкельдің радиацияға дейінгі ақаулары қозғалғыш электрондардың қозулары үшін қақпан рөлін атқара алады. Мысалы, сілтілік алоидты кристалдардағы альфа жұтылу жолағын аниондық вакансия өрісіндегі бір галоидты экситонның оптикалық құрылуына сәйкес келеді. Ал альфа люминесценция аниондық вакансия өрісіндегі қармалған электрондық қозудың сәулелену релаксациясына сәйкес келеді. Иондаушы сәуленумен кристалдарды сәулелендіру процесінде электрондардың қармалу кезінде аниондық вакансия қатты материалдарда зерттелген F-центрлер деп аталатын центрлер пайда болады. Сілтілік алоидты кристалдардағы F-центрлердің термиялық бұзылуы 500 кельвиннен асатын жоғары температураларда басталады. Катионды вакансияларда кемтіктердің қармалуы кезінде VF-центрлері деп аталатын центрлер пайда болады. Олардың құрылымын Кенцик пен Пун толық зерттеген. Қазіргі уақытта тор тұрақты түйіндерінде, сондай ақ тордың әртүрлі ақаулар өрісіндегі электрондық қозудың ыдырауы кезінде сілтілік галоидты материалдарда бастапқы радиация ақаулардың пайда болу механизмі белгіленген.
Сілтілік алоидты материалдарды сәйкестендірудің спектрлік берілген сипаттамасы ретінде олардың негізгі оптикалық қасиеттерін сипаттайтын оптикалық жұтылу спектрін айтуға болады. Сондықтан оны негізгі меншікті жұтылу спектрі деп атайды. Жұтылу коэффициентінің, яғни оның 5 және оның 7 дәрежесі аралығында сантиметр минус 1 дәрежесі мәні үлкен болуына байланысты негізгі меншікті спектрлерді тіркей эксперименттік тіркеу, тікелей эксперименттік тіркеу өте қиын. Сілтілік алоидты материалдардың негізгі меншікті жұтылу спектрін тіркеу матрицаның микрондық қалыңдық жағдайында мүмкін. Бұл монокристалл жағдайында орындылмайды. Сондықтан меншікті негізгі жұтылу спектрін тіркеуді зерттелетін заттан қарағанда мөлдір материал бетіндегі жұқа пленка түрінде тозаңдағаннан кейін жүзеге асырады. Жұқа пленкалар литий-фтор кристалдарына сілтілік алоидты қосылыстарын сублимациялау арқылы дайындалады. Бұл литий-фтор кристалы қалған 19 сілтілік алоидты кристалдарының негізгі меншікті жұтылу максимумы пайда болатын спектрлік аймақта мөлдір болғандығына байланысты. Литий-фтор кристалында 80 кельвин температура кельвинде төмен энергиялы анионды эксетондардың максимумы 13 электрон вольтқа сәйкес келеді, ал қалған кристалдар үшін ол 10 және де 5,18 электрон вольт аралығында болады. Сондықтан литий-фтор кристалы сілтілік алоидты кристалдарда жұқа қабат үшін төсеніш ролін атқарады. Мысал ретінде, яғни екінші суретте, қазір келесі слайдты қараймыз, калий-фтор, калий-хлор, калий-бром және калий-йод кристалдарының негізгі меншікті жұтылу спектрі көрсетілген. Визуалды иллюстрациялар үшін өлшемдер келесі қатарда ұлғайған әртүрлі галогендер мен комбинацияда бір катионы бар кристалдар таңдалады. Яғни бұл жерде фторды қараңыз, 1,133 ангстрем, одан кейін хлор, минус 1,181, одан кейін бром, минус 1,96, одан кейін и минус, яғни 2,12 ангстремге тең. Енді екінші суреттен келесі негізгі заңдылықтар алынады, яғни біріншіден калий-фтор үшін жіңішке жұтылу жолағы 9,88 электрон вольт, калий-хлор үшін 7,79 электрон вольт, калий-бром үшін 6,71 электрон вольт, және калий-йод үшін 5,88 электрон вольт. Бір галоидты эксетондардың оптикалық құрылуына сәйкес келеді. Екіншіден, кристалдардың құрамына кіретін галоген мөлшерінің ұлғаюы мен меншікті негізгі жұтылу спектрінің максимумы төменгі фотон энергиясына қарай жылжиды. Осылай материалдардың мөлдірлігі азырақ болады. Жаңа айтылған міне екінші сурет. Бұл жерде литий-фтор төсенішінде калий-фтор, калий-хлор, калий-бром және калий-йод кристалдарының жұқа пленкасының негізгі меншікті жұтылу спектрі көрсетілген. Екінші кестеде барлық сілтілік алоидты материалдар үшін жұтылу спектрлерінің максимумдары және тыйым салынған аймақ енінің мәні көрсетілген. Оның жоғарыда көрсетілген заңдылықтары, яғни галогеннің иондық мөлшерінің ұлғаюымен тыйым салынған аймақ энергиясымен бір галоидты еркін эксетонның жұтылу максимумдары аз энергия жағына қарай жылжиды. Оның 2 және де оның 6 дәрежесі сантиметр минус 1 дәрежесі спектрлік жұтылу аймағы Урбах енгізген қатынастарымен жақсы сипатталған олмен төменде сіздерге көрсетіліп тұр. Және де сигма диотрап, сигма параметрін мына түрде көрсетуге болады. Оны төменде қарап тұрсаңыздар міне көрсетіліп тұр. Мұндағы К Больцман тұрақтысы H ню фотон энергиясы болып табылады. Бір фотонды жұтылу әртүрлі жұптық күйлер арасындағы электрондық ауысуларға сәйкес келеді. Ол да мына жерде сіздерге көрсетіліп тұр. Екі фотонды жұтылу бірдей жұптық күйлер арасындағы электрондық ауысуларға сәйкес келеді. Ол да сіздерге міне көрсетіліп тұр. Іріктеу ережесіне сәйкес бір фотонды жұтылу режимінде сілтілік алоидты кристалдарда 1S, 2S, 3S эксетондар, ал екі фотонды жұтылу режимінде 2P, 3P эксетондар құрылады. Сілтілік алоидты кристалдарда өзіндік жұтылу спектрлерін түсіндіру үшін электрондық кемтіктің қозуы және анионды эксетондардың пайда болуымен жүзеге асатын олардың спектрлік аймақтарды бөліп алу қажет. Сәулелердің зат
пен өзара әрекеттесуі бұл бір қатар тізбекті өтетін кезеңдер қатарынан тұратын процесс. Бірінші кезең иондаушы бөлшектің кристалл түзуші бөлшектермен соғылуының тікелей акция. Нәтижесінде энергия беріледі, ал соғуға қатысушылар жаңа күйге ауысады. Жеке соқтығысу уақытын 10-16 және 10-14 дәреже секунд аралығында бағалауға болады. Энергияның берілуі серпінді немесе серпінді емес болуы мүмкін. Сілтілік алоидты кристалдар ұшып келетін бөлшектердің өте жоғары емес энергиясында серпінді шашырауы ықтималдығы аз. Иондаушы сәуленудің затпен әрекеттесуінде энергия негізінен матрицаның электронды ішкі жүйесін қоздыруға жұмсалады. Осының нәтижесінде электрондар кристалл түзетін бөлшектердің әртүрлі қабықтарында қозады. Артық энергия мен импульс алған электрондар кристалдармен байланыса отырып, бұл ретте энергияны екінші электронды қозулардың пайда болуына жұмсайды. Зат энергиясы оның 3 және оның 5 электрон вольт болатын рентгендік квантты жұтқан кезде әр фотон бастапқыда 1 электронды қозуды жүзеге асырады. Сонымен қатар ол оның 2, оның 3 дәрежесі екінші ретте электронды қозуларға айналады. Кристалда байланыс энергиясы мәніне дейін энергия алмасу өте тез жүреді. Сәйкесінше уақыт 10-14, 10-13 дәрежесі секунд аралығында есептеледі. Келесі процестер төмен энергиялы электрондық қозулардың энергия алмасу тізбегінде пайда болатын релаксациясына әкеледі. Олар қатты денелерге тән кристалл түзетін бөлшектердің теріс периодымен шамалас уақыт аралығында орындалады. Ол 10-13 және 10-12 дәрежесінде секунд аралығында болады. Тербелмелі релаксация нәтижесінде кезектесіп әртүрлі өмір сүру уақытымен 10-11, 10-10 дәрежесі секундта сипатталатын әртүрлі метастабилді күйлер пайда болады. Қозу энергиясы соңғы сатылардан бастап химиялық процестердің энергиясына жақын болғандықтан электрондық қозу релаксациясы кристалл түзетін бөлшектердің химиялық қайта құрылуымен бірге жүргізілуі мүмкін. Сілтілік алоидты кристалдар ең төменгі энергетикалық қозу аниондардың электронды қозу болып табылады. Бұл иондалған анионның көрші X2- пайда болуымен тұрақты анионмен байланысуына келеді. Ол релаксациялаушы электронды қозудың негізгі құрылымдық бірлігі болады. Яғни экситондар немесе электронды кемтік жұбы. Сілтілік алоидты кристалдарда электронды қозудың электрон мен кемтіктің байланысқан күйі ретінде елестетуге болады. Иондалудың ең төмен энергетикалық процесіне электронның валентті аймақтан өткізгіштік аймағына өтуі сәйкес келеді. Оны жүзеге асыру үшін сілтілік алоидты кристалдардың тыйым салынған аймақтың еніне тең энергияны жұмсау қажет. Бұл шама электрондық ауысу жүзеге асырылатын тор нүктесінің симметриясына байланысты болады. Барлық релаксациялық процестерден кейін ең төменгі энергетикалық электрондық қозу бір галоидты анионды экситон болып табылады. Ол сілтілік галоидты кристалдардың негізгі меншікті жұтылу спектрінде жіңішке жолақпен сипатталады. Ол екінші суретте көрсетілген. Так, екінші кестеден калифтор, калихлор, калибром және калиот кристалдары үшін анықталған негізгі меншікті жұтылу спектрі максимумның галогендер радиусының өсуіне тәуелді төмен энергетикалық жаққа ығысуы заңдылықтары басқа сілтілік алоидты материал үшін де байқалады. Осылайша сілтілік алоидты материалдар электрондық қозудың одан әрі аннигиляциясы эксетондық күйден сәулелену арқылы немесе сәуле шығармай бастапқы радиациялық ақаулардың пайда болуымен жүреді. Сілтілік алоидты материалдарда қоспалар немесе пайда болған радиацияға қаулар жұтылу спектрінің үстінде көрсетілген. Сондықтан оларды қосымша немесе активаторлық жұтылу спектрі деп атайды. Мысал ретінде әртүрлі қоспалар бар калихлор кристалының жұтылу спектрін келтіреміз. Үшінші суретте көрсетілгендей, кристалл қоспадан тазартылған кезде қосымша жұтылу спектрлерінің максимумдары кезектесіп жоғалып кетеді. Нәтижесінде жұтылу спектрі жоғарырақ энергияға ауысады. Кристалл қоспалардан толығымен тазартылған кезде, яғни соңғы кезде жұтылу спектрі негізгі меншікті жұтылу спектріне сәйкес келеді. Кристалды оттек құрамды қоспалардан тазартқаннан кейін жұтылу спектрінде OH- қоспаларына сәйкес жолақтар жоғалады. Яғни үшінші суреттегі екінші қисық. Кристалды аниондардың гомологтарынан тазартқаннан кейін осы қоспаларға сәйкес келетін жолақтар жұтылу спектрінде жоғалады.
Жоғарыда аталған Френкелдің ақаулары кристалда иондаушы сәулемен сәулелену арқылы құрылуы мүмкін. Мысал ретінде үшінші суретте алғашқы радиациялық ақаулардың жұтылу спектрлері альфа және F центрлері келтірілген. Негізгі тұжырым мынада, яғни иондаушы сәуленің сілтілік галогенді материалдармен әсерлесу кезінде пайда болған электрондық қозулар бірнеше мәртелік релаксациялық процестер арқылы бір галоидты аниондық экситондар немесе электрондық кемтік жұптарға түрленеді. Олардың әрі қарай релаксациясы люминесценция немесе алғашқы радиациялық ақаулардың пайда болуымен аяқталады. Енді міне, үшінші суретке назар аударып қарасаңыздар, үшінші суретте калихлор кристалының негізгі меншікті және қосымша жұтылу спектрлері көрсетілген. Және де міне, 1, 2, 3, 4 деп отырған суреттегі нені білдіретін мына жерде көрсетілген. Бүгінгі дәріс бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрақ, нүктелік ақаулардың қандай түрлері бар? Екінші, кристалдарда байланыс энергиясы мәніне дейін энергия алмасу қалай жүреді? Және де үшінші, жұтылу спектрі дегеніміз не? Түйін арасында атомдардың қасиеті қандай? Шотки ақаулардың пайда болу энергиялары қандай? Мына жерде міне сіздерге пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Дәріс аяқталды. Сау болыңыздар.